Түркістан облысы Ордабасы ауданының Шұбарсу ауылы. Мұнда 25 мыңға жуық тұрғын бар. Ауылдық жерде жалдап тұруға пәтер табыла бермейді. Тұрмысы төмен отбасылардың қиналып жүргенін көріп, кәсіпкерлер мен мешіт жамағаты екі отбасыға үй салып берді. Қалай істейміз, қалай бастаймыз, қай жерден істейміз, жерді қай жақтан аламыз деген соның барлығын жоспарлап, сол көктемде бастамасы басталды, сол жаз шыға бере, ол құрылысымыз басталды. Осы күнде Құдайға шүкір енді жетіп, осыны баспанан ашып отырмыз. Ол үйіміз бітіп бүгінгі күнде өз иелеріне табыстадық. Міне ауылымыздың, мешітіміздің жастар жамағаты осылай игі істерге атсалысып жатқанына шүкірліктер айтамыз. Осындай оңыз көпшілікке тәжірибе ретінде таратуға тұрарлық. Бағалы бастамаға разы болғандардың қатарында өңірдің өкіл имамы да бар. Мұсабек Ақтанберді жамағат қалғысын білдіріп, көпбалалы аналарға баспана кілтін тапсырды. Бұдан соң қоныс тойды құттықтауға келгендер үй-үйді аралап, жайылған дастарханнан дәм татып Құран оқыды. Бәрінен бұрын бүлдіршіндер мәз. Бірден бөлмелердің ішінде асыр салып ойнап кетті. Алтын құрсақты аналардың ендігі үміті де қолғанаттары да осылар. Өйткені олар ұрпақ аман болса, шаңырақтың оты өшпейтініне сенеді. Бастамашыл топ өз күшімен баспана салуға шамасы жетпейтіндер үшін тағы екі үй тұрғызып жатыр. Игілікті іске басшылар мен ел азаматтары жұмыла кіріскен. Міне, берекелі ауылдың бүгінгі келбеті осындай. Жуырда осы Шұбарсу ауылының тұрғындары көптен күткен қуаныштың куәсі болды. Ол мұсылман бауырларға арналған Алланың үйі, еңселі мешіттің ашылуы еді. Жағымды жаңалықтан құлағдар болған халықтың қарасы қалың. Жүрегіне иман ұйытып, Алланың мейіріміне бөленген жамағаттың нағыз мерекесі екенін сезіндіреді. Халық үшін, ел үшін саған мешіті Аллада ұзағынан сүйіндірсін. Құда қаласа, кемпірі жоқ, шал қарып, оқылмаған Құран қарып, намаз оқылмайса мешіт қарып деген. Құда қаласа, ауыз бірлік ынтымақ болсын, халық Құда қаласа жиылып, намаз қандар көбейе берсін. Айтулы оқиғаға аймақтың айтулы азаматтары мен дін қайраткерлері арнайы келген. Түркістан облысының өкіл имамы Мұсабек Ақтанберді қайырлы іске атсалысқандарға Алладан қос дүниенің бақытын тілеп, мешітке Құран кітапты сыйлады. Мешітке демеушілік жасаған азаматты Шұбарсу мешіттерінің жамағаты құрметтеп, жылқы мінгізіп иығына зерлі шапан жапты. Нұрлыбек Есенбайұлы сауапты амалды жүзеге асырғанына шүкіршілік етіп отыр. Бір кісілер жер берді, бір ағаларымыз мешіт салатын болса жер бар деді. Соныменен жамағатымен ақылдасып осы жерге Алланың қалауымен осы жерге мешіт салу бастадық қой. Баста бірақ қорға соқтадық, бірақ Аллах тағала әйтеуір ризық беруші ғой. Мына бауырларым, жамағаттарым, ағайын туысқандарым айтты, мен мешіт салуға әрі мен бітіре алмай қала ма деп қатты қобалжыдым, бітпей қала ма деп. Сосын бірақтан барлығы жамағаттарым айтты, еш уайымдамаңыз, Аллах тағала жеткізуші, Аллах жеткізеді деп. Өзімнің ағайын туысқандарым бар, жора жолдастарым бар, қажыға барып келген бауырларым бар, құдай солар көмектесті. Рахмет сіздерге. Осы мешітімізге атсалысқан жігіттерге рахмет. Көмек берген жігіттерге рахмет. Үлкен алғысым шексіз. Мұнан кейін көпшілік жаңа мешіттің табалдырығын аттап, алғашқы сәлем намазын оқыды. Жарықта сәулетті етіп салынған орында 300 адам жайнамазға еркін маңдай тигізе алады. Қуанарлығы қазір Алла үйлерінде жамағаттың 80-90 пайызы жастар. Яғни болашағымыз баянды боп, жетістігіміз еселенері анық. Абу Ханифа мазхабымен, имам Матуриди ақидасымен, тура бағытпен жеткізіп, еңбек сіңіру әрбір мұсылман имамдары, Қазақстанның имамдарының міндеті иншалла. Алла субхана ва тағала хамду саналар болсын. Міне алхамдулилла мешіттеріміз ашылып жатыр, имамдарымыз, алымдарымыз көбейіп жатыр алхамдулилла. Солардың қатарында бізде әйтеуір қолымыздан келгенше, Алланың білдіргенше елге қызмет ету ниетте, міне иншалла өздеріңіз көріп отырған Ар-Рашид мешітіне қызмет салысуға, атсалысуға иншалла міне тағайындалдық. Алхамдулилла қолдан келгенше қызмет етеміз иншалла. Мешіт жамағатымен көрікті, ендеше Ар-Рашид мешіті имандылықтың ізгі жолын ту етер, жұртшылықтан арылмасын. Дін таратудағы жолда имамдар мен ұстаздарға сабырлық тілейміз. Нұржан Жақсылық, Берік Мырзабай, Серік Сахан, Түркістан облысы.